құрметті телегөрмендер, өнер тақырыбынан алыстамаймыз. Таң шопан тікелей эфирде әрі қарай жалғастырады. Бүгін біздің студиямызда сағынып көптен күткен қонақтарымыз келіп жетті. Иә, себебі көп болды. Иә, көп болды. Келмегендеріңізге біріншіден, екіншіден жалпы барлық біздің тұрақты көрермендердің қонақтардың өзін сағынып қалдық осы карантин оқшаулану уақытында. Бұл да бір бақыт екен. Қош келдіңіздер. Танып отырған боларсыздар, біздің студиямызда Нұркен Өтеуіл, актер, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, жан жары Бермұхамедова Айнұр ханым, бізбен бірге актриса, және осы махаббаттың куәсі Ағарыс. Бүгін бізбен бірге Нұркен ұлы, қош келдіңіздер. Жаңа Ағарыс, мен мына жақта жаз балет болып жатсам, менімен бірге жарысып, ол да телефонын шұқылап сабақ жасап отыр екен ғой. Иә. Солай ма, қай пәнді жасадың? Түрік тілін жасадым. Осылай ерте жасау керек па? Иә, таңертең сабақ болды. Нұркен аға, бұрындары бала шағанда телефонды таста, көп көрме, көп ұстама дейсіз, қазір керісінше болған сияқты ғой менің ойымша. Қайырлы таң біріншіден, екіншіден жаңа осы қайырлы таң шолпанды көріп отқан кезде әр қонақтарға сағынып күткен қонақтарымыз келіп отыр деп әрқайсысын айтып жатсыздар. Шынымен сағынып қалдық барлықтарыңызды. Мен телефон қазіргі бұл телефонның кей кезде пайдасы да бар, зияны да бар. Әр нәрсенің өлшеуінен асырсаң зиян болады, оны білесіздер. Ал өлшеуімен, орнымен жасайтын болса, барлық нәрсенің пайдасы бар, пайдасын асыруға болады. Сондықтан да осындай қиын кезде, карантин кезінде бұл телефон шынымен ақ пайдасын тегізіп жатыр. Қазіргі алшақты оқу жаңағы. Әлем онлайн режимге өтті ғой, былайша айтқанда. Сіздерде өнер адамдары да онлайн режимде. Сондай болады. Қашықтықтан оқу болады. Қашықтықтан пайдасы тиіп жатыр. Айнұр ханым, не істедің? Шаршаған жоқсыз ба? Таңнан кешке дейін. Қыз келіншек, ер жігіттер түсінбейді оны. Қыз келіншектер мына оқшаулануды таң атқаннан кешке дейін. Меніңше керісінше. Тамақ әзірлеу. Керісінше сияқты. Біраз уақытта жүріп жұмыстан демалып, бір үйде жасамай жүрген, дайындамай жүрген әдемі астарды дайындап. Не, дәл айттың, дәл айттың. Жумай қалған, оны шкафтың түбінде жатқан киімдерін бәрін шығарып, бастан жуып. Екі ай, алғашқы бір айында соның бәрі істелді. Үйдің шаңы, бүкіл артық дүние тасталды, тамақтың түр-түр жасалды. Екінші айында барлық шаршай бастады. Не істейміз? Екінші айында ораза басталды. Енді Жансерік жақсы айтып отыр. Мен өзімнен, өз-өзіме таң қалдым. Мен соны біледі екен ғой. Өзімай өзім дедіңіз ба? Өзімай өзім. Тіпті Нұрекең мені танымай, өз әйелімді танымай отырым деп ойлады ғой. 20 жыл өзім тәрбиелей алмай, жеткіз алмай жүрген нәрсені. Қырлар ашылды деп. Уақыт деген өзі, әр нәрсенің өзінің бір уақыты болады екен. Бір айдың ішінде түзеліп шыға екен. Мен дәліште пісіре алады екен. Мен тортта пісіре алады екен деп өз-өзіме таң қалып отырмын. Түк қиындық жоқ екен деп ойлап қоямын. Бұрын неге істемеген бе? Бұрын енді жарайды, енді уақыттың кейде тапшы болғандығынан. Екінші жағынан бұл енді карантиннің осы бір пайдасы көп болды. Себебі біз кітап оқыдық. Отбасылық оқу деген не бар, сонымен айналыстық. Мысалға Ағарыс екеміз көбіне үйде отырып, мен тамақ жасап отырсам, бұл маған оқып отырады. Бұл мен босай қалсам мен оқимын, сөйтіп екеміз талдаймыз, сөйтіп біраз кітап оқыдық. Кәдімгідей байланыс орнады дейсіз ғой. Өте, содан кейін ойладым, ай, жарайды мен енді, мына кісі қалай сияр екен үйге деп едім, жоқ. Негізі өте жақсы екен, отбасымыздың қасында, бірге жоспарлап, оқылмаған кітаптарды оқып, әңгімелесіп, кейде сондай дүниеде керек екен. Сізді тыңдап отырып осы өткен эфирлерімізде Балғынбек, Балғынбек аға келіп еді. Балғынбек маша айтады, менің жаңағы ол кісілер деген үйде көп болмайды ғой, түрлі шараларда жүреді, жаңағы балам айтты дейді. Құдай әке, ең кереметі осылай өзіңмен сөйлесіп үйде осылай рахаттанып отырған жақсы екен ғой. Осы бір қызықты әңгімені назерке үзейін, бөлейін. Енді дәл қазір бізде шағын жарнама уақыты, одан кейін сұхбатымызды әрі қарай жалғастырайық. Және осындай керемет көңіл күймен қымбат телекөрермендер бізден алыстап кетпеңіздер. Телегөрмендер, арнамызды енді ғана қосқан болсаңыздар, баршаңызға қайырлы таң. Таң шопан бағдарламасында тікелей эфирлік жұмысын жалғастырып жатыр. Бүгін біздің студиямызда қонақта Өтеуіловтер отбасы. Нұркен аға бастаған топ. Жаңа жарнамаға дейін де біраз әңгіменің басын шалдық. Енді сұхбатымыздың екінші бөлігінде шығармашылық, оның ішінде ойынымыз да бар. Дәл қазір ойыннан бастасақ қайтеді? Бір, екі, қазір үш, төрт.
сіздерге дайындаған шағын ойынымыз бар. 7, 8, 9. 9 орын бар екен. Бұл суретте, бұл жерде 9 өнер иелері, яғни біз енді карантинде жатып, біраз фильмдерді түгендедік, біраз концерттерді көрдік. Енді бір отбасылық ойын болсыншы, осыларды ордымен жайғастырайық. Сіздердің көзқарастарыңыз бойынша. Бұл жерде топтар да бар, жеке әншілер де бар, актерлер де бар. Яғни бірінші орыннан 9-ші орынға дейін жайғастырамыз. Енді әр қалай қоя берсеңіз де болады. Мен сурет көрсетем. Айнұр ханым бастасын, иә? Танымал актер. Дулғақ молда. Иә, Дулғақ ағамызды сіз... 9 орынның нешінші сатысына қойыңыз? Нешінші лайықты деп ойлайсыз? Енді мен сіздің ар қолыңызды... Білмейсіз. Білмейсіз. Сода ғой барлық қызықтың бәрі. Ары қарай не бір... Бірінші... Кім ар жағында тағы біреу бар шығар? Енді Дулыға шығып тұрғаннан кейін Дулыға бірінші. Ағарыз. Үшінші орынға. Үшінші орынға дейді. Мен де сол үшінші орын деп айтамын. Үшінші орын жақсы. Жоқ, жоқ. Қалай сен жақсыға қаласың? Нұркен ағам бірінші деп тұрсыз. Қарасаңыз, отбасы мүшесін екі адам айтып тұр. Демек, үш жоқ, бір жоқ, екі дейді. Үш жоқ, бір жоқ, екі дейді. Сіз бір дедіңіз. Бір. Үш деді. Арасын қойықты, сізге жоқ, бізге жоқ деген сияқтан кеп қой. Сауда. Сауда. Кеттік. Қызы сауда. Айнұр ханым бұл жерде стратегиялық ойлап отыр ма? Екінші орынға жайғасқан Дулыға ағамыз. Мен жоқ, мен шығармашылығына да қарап айтып отырмын ғой. Қазір Дулығаның кино әлемінде, театр әлеміндегі өзім жақсы танимын, білемін. Екінші орын меніңше жаман емес сияқты. Бірінші орын берген жоқсыз. Жарайды, екінші орын. Сонымен келесі сурет бұл бізде қымбатты телекөрермендер әйгілі Музарт тобы. Сіздер сонда театр саласы. Әрқалай. Біз қазақ өнерінде еңбек сіңіріп жүрген азаматтар. Енді әншілер де бар, өнер жұлдыздары. Мен айтайын ба? Айтыңыз. Енді Музартта халықтың сүйіспеншілігіне бөленген топ қой. Әлі күнге дейін жұмыстарын жасап келе жатыр. Әлі күнге дейін халықпен бірге қай жағынан болсын өздерінің азаматтық үндерінде айтатын белгілі топ, тек қана әншілік қана емес, қазір қоғамдық та үлкен-үлкен жұмыстарға араласып, өздерінің пікірлерін айтып, сол жағынан қарағанда бірінші орын. Бірінші орын. Нұрекең, бәріне бірінші орын. Бәріне бірінші орын. Бәрін бейік бағылайды. Сіз ше, Айнұр ханым? Мен үшінші деп айтам. Үшінші. О, мамасын сөзін сөйледік ана. Екінші орын жоқ енді. Қалай? Не істейміз? Өздеріңіз шешіңіздер. Үш пе, бір ма? Бір ғой. Біз үш деп отырмыз. Аға, келесі шыққан әртістерге бірінші орынды бере алмайсыз ғой сосын? Мен... Асан Әлі аға шығып қалса не істейсіз? Сіздің ұстазыңыз шығып қалса не істейсіз? Айнұр ханым тыңдайық, бұл жолы. Хорошо. Ренжімеңізші, Нұркен ағам. Үшінші орын кетті, қымбатты телекөрермендер. Міне, үшінші орынға Музарт тобы жайғасты. Әрі қарай. Еркебұлан Дайыров. Балуан Шолақ. Бұл Еркебұланды жақсы білеміз ғой. Театрда, кинода қазір маңдайы жарқырап жүрген жұлдыздардың бірі деп айтсам болады бұл жігітті. Мұстафа Шоқайды ойнады. Кинодан бөлек театр әлемінде де өзінің орны бар, өзінің орны қалыптастырған актер. Сонымен? Бірінші орын. Айнұр ханым. Аға, бірінші орынды бітірмей қоймайды. Төртінші орын. Мен бестейм. Бес. Бес. Ағарыс, қосыласың ба анаңа, иә? Жарайды, қосыламын. Бес. Төртінші орын бос. Ұл балалар анасына жақын, қыздар әкесіне жақын болып келеді. Қуандық Қыстықбаевта. Онда білесіздер, халық біледі. Бірінші орын. Бірінші орын. Айнұр ханым, ағарыс. Қасым бойында. Еркебұланға қандай орын? Бес кетті. Бес. Мен жалпы Қуандыққа бірді беретінмін, бірақ төрт. Төрт. Төрт қой. Жарайды. Қарсылық жоқ, иә? Жарайды, қайтамыз енді. Төртінші орын кетті, қымбатты телекөрермендер. Сонымен әрі қарай бізде тұрған Дос Мұқасан тобы. Бірінші орын. Дос Мұқасан. Музарт үште тұр, Дос Мұқасан. Дос Мұқасанның да еңбегі бар ғой, Музарттың да еңбегі бар. Енді былай қарай жастарына қарап, енді айтып жатырмыз ғой, біз құрметтеген халықпыз ғой. Сонымен? Сонымен бірінші орын. Айнұр ханым. Ағарыс, жыдамды таяқына ойынды. Бірінші орын. Бір? Әрине. Бұл жолы бір ауыздан. Бірінші орын. Бір ауыздан Дос Мұқасан тобына кетті, қымбатты телекөрермендер. Басында қателік кетті. Қазіргі жастар, меломен тобы.
9-ші орын. Бізде 9 орын ғой, иә. 9-ші орын. Милам ОМГ мен 8-ші орын бердім. Сіз ше, ағарсыз. Сол 8. А мен бұл жолы енді Миламмен тобы жас қой әлде де, иә. Сол үшін 9 берейік мен. Нұркен ағам қолдайыншы осы жолы, иә. Жоқ, қазір 91-ді шығарсаңыз не істеймін деймін де. Енді әбде мүмкін. Сол үшін мен 9-ға жайғастыра берейін. Міне, 9-ші орын. Әрі қарай жалғастырамыз. Бізде енді 1 2 3 4 5 6 Әділ Ахметов. Әділ Ахметов. Әділ Ахмет те өте талантты. Өте талантты актер. Кинода да, театрда да көрініп жүрген. Аха. Ар жақта бір дүние құпия бар. Бір гап бар. Әділ Ахметов. Ар жағында бір гап бар. Әділ Ахметов деп жүрмейік. 8. Айта ғой шағыз. 8. 8. 8 дейміз ба? Әділ. Ренжімеңіз. Біз сізді 8-ге жайғастырамыз. Өстіп сендер бәрін ренжітесіңдер ғой. 8. Ренжімейді неге? Және де. Қымбатты телекөрермендер, Нұркен өтеуіл. Нешінші орынға жайғасады? Айнұр ханым. Сіз үшін енді бір шығар енді. Мен үшін енді ағарсыз екеуміз үшін бір болу керек. Бір, міне. Бір, бірден де жоғары. Гран-при. Бірақ бізде қалған орын, міне, екеуі қалды, екеуі жалғастырайық. Бәйтерек және Нұркен өтеуіл. Қайсысы биік айтыңыздаршы? Бәйтерек па? Жоқ өлді Нұркен өтеуіл. Бір болсын емес аға енді. А? Бір болсын емес. 6 мен 7 қалды ғой. Бір емес. Сол орындарға бере салсаңдар екеуін. 6 ана Бәйтерек. Бәйтеректің жоғары, жоғары. 6. Жоғары ғой. 6 Нұркен өтеуіл. Кетті. Қымбатты телекөрермендер, сонымен біз міне өтеуіловтер отбасының кереметтей бағасын бердік. Ол Айнұр ханым мен ағарыз және Нұркен ағамыз осындай баға берді. Бізде бірінші орында Дос Мұқасан, екінші орында Дулыға ағамыз, үшінші орында Музарт тобы, Қуандық ағамыз және Еркебұлан Дайыров. Нұркен өтеуілдің өзі міне 6-шы орынға жайғасты. Бәйтерек тобы 7-шы орын. Мұнда көрінбей қалған бізде Әділ Ахметов, Бабочкамен тұрған және Миламын тобы 9-шы орында. Меніңше өте әділ болған сияқты. Оның үстіне ескере отырсақ, кім бұл жерде қателік болуы мүмкін? Жоқ, менің ойымша өте дұрыс болды. Енді Нұркен аға, сіз енді сәл төмен түсіп кеткеніңіз болмаса? Жоқ, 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 жоқ. Енді екі баланы сіз мен өзім отырып алып, біз балашағымызбен отырып алып, бірінші орын деген ұят болар. Мен бұл жігіттердің барлықтарын шығармашылығын жақсы білемін. Қазір еңбектерін де жақсы білемін. Сондықтан әрқайсысы бірінші орынға лайық. Бұл жерде аға, анау ренжіп қала ма, мына әріптесім ренжіп қала ма деп жатсыз ғой, ешкім ренжімейді. Бұл таңғы позитив, таңғы сондай. Жоқ, мен ренжіп қала ма деп. Бұл жерден әйел адамның ақылдылығы мен сіздің де парасаттылығыңыз адамгершілік қасиеттеріңізді байқауға болады. Ағарысты өзінің эмоциясын жасырмай отырып, көп рахмет дейміз сіздерге. Амандық тілейміз тек қана. Театр да қандай жаңалықтар болып жатыр? Енді сұхбатымызды арғы жалғастырайық. Театрда қазіргі жаңалығымыз енді елеулі оқиғалардың бірі болады. Оны өздеріңіз де естіп біліп жатқан шығарсыздар. Осы маусым шілде айында Астанада, Нұр-Сұлтанда үлкен театр ашылады. Бұл енді осы Астана жұртының да бір күткен үлкен қуанышы деп ойлаймын. Өйткені асыға күтуде бар өнер адамдары бұл тек қана театрдың ғана емес, жалпы қазақ өнерінің үлкен бір қуанышына бөленеді деп тарихи сәттердің бірі болады. Сондай жаңалығымыз бар біріншіден. Соған соның ашылуына қазір енді дайындық жүріп жатыр. Ол дайындық Абайдың 175 жылдығы, биыл сол Абай спектаклін дайындап жатырмыз. Құдай бұйыртса, сол кезде жүздесеміз көрермендермен. Сол күндерге аман есен жетейік, Құдай қаласа. Ең басы еліміз аман жұртымыз болсын, мына бір жаман дерттен ертерек құтылайық. Бей жай рахаттанып, таңнан кешкесін жұмыста жүріп, кешкісін шаршап келіп, үйге құлағыға не жетсін. Бір-бірімізді қазмедеде көріп қалған кезде сәлеметсізбе, ассалаумағалейкум деп амандасып, бір-бірімізді сондай бір күндерге жетейікші, Алла нәсіп болса, Құдай қаласа. Енді ендеше қымбатты көрермен қауым, міне бізде премьераларда, қуанышты жаңалықтарда, ашылу рәсімдерде өте көп. Ең бастысы амандық болсын, сол күнге аман есен, ауырмай, сырқамай жетейік. Рахмет бүгін уақыт бөліп келгендеріңізге. Біздің эфир уақыты да бүгінге осымен тәмәм. Сіздермен бірге бізде қорытындылаймыз. Ел аман жұртыңыз болсын, қымбатты телекөрермендер. Бізбен бірге болғандарыңыз үшін ерекше алғыс білдіреміз. Көп рахмет. Сау болыңыздар.